Қырғызстандық тасымалдаушылардың кедендегі заң бұзушылықтары қашан тыйылады? Соның салдарынан біздің елдің қазынасына қаншалықты зиян тиді? Бүгін орталық коммуникациялар қызметінде үкімет өкілдері осы мәселелерге қатысты жауап берді. Тақырыпты әріптесім Рауан Мыңбаев тарқатсын. Еліміздің Қырғызстан және Қытаймен шекарадағы кедендік тексеру шарасының күшейтуіне бірнеше себеп бар. Олардың ең өзектісі көлеңкелі экономика. Ол аз дегенде Қырғызстан импортталатын тауарлардың кедендік құнын едәуір төмендетіп, Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің бюджетіне зор зиян келтірді. 2016 жылғы мәліметтерге сүйенсек, Қырғызстанның қытайлық импорты 1,5 миллиард долларға тең болды. Ал Қытай тарапы бұл көрсеткішті 5,6 миллиард долларға тең деп көрсеткен. Яғни 4 миллиард доллардан астам айырмашылық бар. Қырғыз билігі импортталатын тауарлардың кедендік құнын төмендеткен соң осындай күрделі жағдай туындады. Ер адамның бір жейдесінің кедендік құны Қазақстан Республикасында бір дана үшін 5,45 ақш долларын құрайды. Ал дәл сол жиде Қырғыз Республикасының көлемінде 0,44 ақш долларын құрайды. Сонда 5,18 есеге төмен болып тұр. Тағы бір айтып кететін жағдай, мысалға әйелдердің етігінің бір данасы Қазақстанда 28,85 ақш долларын құраса, Қырғызстанда дәл осы етік 2,74 ақш долларын құрайды. Яғни бағаның төмендегені 10,5 есеге төмен болып көрсетіп тұр. Сарапшылардың айтуынша, Қырғызстан Қытайдан импортталатын тауарлардың кедендік құнын төмендеткен соң біздің ел қазынасы қыруар қаржыдан қағылып отыр. Яғни Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы біркелкі талаптары бұзылып, тепе-теңдік сақталмай келеді. Бұдан бөлек Қазақстан мен Қырғызстан шекарасында күшейтілген кедендік, көліктік, фитосанитарлық және ветеринарлық бақылау нәтижесі көңіл көншітпейді. Мәселен, 10-17 қазан аралығында көрші елдің 835 көлік құралы тексеріліп, бірқатарынан Қазақстан заңнамасындағы ережені сақтамағаны анықталды. Сол арқылы 5,644,000 теңге көлемінде айыппұл салынды. Ал фитосанитарлық бақылау барысында 127 жүк көлігі тексеріліп, 20 заңбұзушылық әшкереленді. Қайтарылған өнімнің жалпы салмағы 202 тонна. Соңғы уақытта шетелдік тасымалдаушылардың ел аумағымызда көлік заңнамасын бұзу фактілері көбейіп кетті. Сондықтан соңғы аптаның ішінде біз осы жұмысты осы жағын басқаша қарап, басқаша бақылауды күшейтіп жатырмыз. Бұл жұмыс тек қана отандық тасымалдаушылардың мүддесін қорғау үшін жасалып жатыр. Жалпы жыл басынан бері еліміздегі шекаралық бекеттерде 60 мыңға жуық көлік тексерілді. Нәтижесінде 2,5 мыңнан астамында заңбұзушылық анықталды. Басым бөлігіне қырғызстандық тасымалдаушылар жауапты, дейді үкімет өкілдері. Сондай-ақ сала басшылары қоғамда қызу талқыланған Қырғызстанға техникалық көмек беру мәселесіне ерекше тоқталды. Біз 41 миллион доллар ақшалай беруге дайынбыз. Бүгінгі күні баяндалған бюджетке енгізіліп жатырған алғындағы жылдың бюджетінің нақтылау туралы заң жобасында бұл мәселе толық шешілген. Сондықтан біз жаңа техникалық көмекті ақшалай беруге дайынбыз, толық дайын боламыз. Осы келесі айдың ортасында беруге. Енді қабылдай ма, қабылдамай ма, көршілес ел оларда да бұл келісімшарт ратификацияланған. Бұл ары қарай көріп жатырмыз. Қырғызстан кедендік құн көлемін жоғарылатып, елімізге келетін тауарларын толық рәсімдейтін болса, Қазақстан бюджетіне түсетін салық мөлшері 9%-ға артуы тиіс. Үкімет органдарына жүктелген негізгі міндет осы. Яғни шекара бекеттеріндегі көлеңкелі бизнеске тосқауыл қойып, бюджеттік түсімдерді ұлғайту. Рауан Мыңбаев, Мирлан Алтынбек, хабар 24.